Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Мэри Тока, және яғни Мерей. Және мен сіздерге қазір Тока Боканың жаңа обновлениесі шықты және соны қалай скачать ететінін көрсетемін. Негізінде алдыңғы способтар сияқты, бұл тура сондай. Бірінші Гуглға кіреміз және де «Модный тамагочи в деп жазасыздар. И бірінші тұрған кіресіздер. Енді мына жерден Тока Боканы іздейсіздер. Айтпақшы, маған тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Таптым. И «Показать полностью» деген басасыздар. И мына жерде «Скачать мод» дегенді басасыздар. Осындай не шығады, сіздер мынаны басасыздар, көрсетіп тұрған нәрсені басасыздар. «Я хочу скачать этот файл» деген басасыздар. И көбісі сұрап жатады, «Скачать» деген қайда дейсіздер. Ол кішкене астында болады, и телефонның несіне байланысты, размеріне. И «Скачать» деген басасыздар. Мен негізі қазір скачать етпеймін, потому что менде қазір, короче, уақытым жоқ десең салайын. И все, осылай скачать ете бересіздер. И потом шығатын нәрселерге «Окей» дегенді басасыздар. Еще, короче, сөйтіп баса бересіздер, «Окей» деген сияқты. Жақсы, сіздерге бұл көмегін тигізді деп ойлаймын. Сол, егер де көмегін тигізсе, лайк басып, тіркеліп кетіңіз және сау болыңыз.